Енді мәселен, қазір күнде біз көріп жатқан нәрсеміз, көпшілік адамдар әкесі, шешесі қайтыс болады. Сонда мәселен, кредит алып жатады, немесе біреуден қарыз алып жатады. Сөйтіп, Құдай тамақ береді. Сөйтіп қиналып, кейін қарыздан құтыла алмай жатады. Ислам дінінде Алла Тағала айтады, біз сіздерге жеңілдік қаламыз, ауырлық қаламаймыз дейді. Енді мәселен, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің асхабтарына үйреткен нәрсесі, сол қайғы жеткен үйде тамақты сырттан алып кеп берсін адамдар. Неге оларды әуре қылып тұрған жұмыс бар, қандай десе, ол қайғы қасіреті. Сол себептен ислам дінінде жаңағы бізде мәселен өзбек халқында басқа халықтарда мәселен жаңағы осы үрдіс жалғасып тұр, осы күнге шейін жалғасын тауып жатыр. Біздің халықта соны ұстау керек.